Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Эльмира Сыдуақасова. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Ауыл шаруашылығының ақсаңдауына не себеп? Облыс әкімі Құмар Ақсақалов, Мағжан Жұмабаев ауданының әкімі Қайрат Омаровтың жұмысын сынға алды. Арада 77 жыл өтті. Шетелде Ұлы Отан соғысында қаза тапқан жерлес жауынгердің денесі табылды. Қазіргі қоғамдағы құбылыстар актерлердің көзімен Сәбит Мұқанов атындағы Қазақстанды драма театрында толық адам спектаклі сахналанды. Жөнді жұмыс істемеген, бақылау да жүргізілмеген. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов Мағжан Жұмабаев ауданына жасаған жұмыс сапары барысында жиын өткізіп, жауапсыз аграрийлерді сынның астына алды. Таяқтың бір ұшы фермерлердің ісін қадағалаудың орнына жағана жайлауға жіберген шенділерге де тиді. Жиын соңында Құмар Ақсақалов келешекте олқылықты түзеп, баршаны халықтың игілігі үшін еңбек етуге шақырды. Тақырып тәріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Мағжан Жұмабаев ауданының әкімі Қайрат Омаров баяндамасын оқып жатыр. Өткен жылдың әлеуметтік экономикалық даму қарқынына көз жүгіртсек, ауыл шаруашылығы саласында бір талай шаруа атқарылыпты. Былтырғы қиындықтарға қарамастан 445 мың тонна дәнді дақыл және 108 мың тонна майлы өнім жиналған. Агросектордағы орташа жалақы көлемі 146 мың теңгені құрайды. Көңіл қуантарлық көрсеткіштерді жіпке тізгенімізбен Мағжан Жұмабаев өңір аудандары арасында көш соңында тұр. Бұған не себеп? Есть хозяйства, которые не применяют рекомендованные агротехнические приемы. Ауданымызда тиісті агротехникалық әдіс-тәсілдерді қолданбайтын шаруашылықтар бар. Салдарынан оларда гектар берекелігі төмен. Мысалы, агрофирма Майбалық, Раяна, Салахаддин серіктестіктерінде астық шығымдылығы 6 центнерді құрады. Бізде үлкен аумаққа ие бола тұра мал шаруашылығын қолға алмаған агроқұрылымдар да бар. Өкінішке қарай қазір ауданда сала өкілдерінің барлығы бірдей сүт өндірісінің тиімді тұстарын түсінбейді. Бір қызығы жауапкершілігі төмен шаруалар мемлекеттен миллиондап субсидия алады. Ол ақшаны іске жаратпай, құмға сіңген суға айналдырады. Нәтижесінде өлкенің экономикасын артқа тартады, халықтың әл-ауқатына кері әсер етеді. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов аудан басшылығының жұмысын қатаң сынға алды. Атқамінерлер шаруалармен жөнді жұмыс істемеген және жағдайды бақыламаған. Акиматы должны предъявить, что претензии. Жергілікті әкімдік 3 жыл ішінде төмен өнім алып келген шаруашылықтарға наразылық білдіруі тиіс. Бірақ әкімдік қандайда бір себептермен жұмыс істемейтін серіктестіктерге бірде бір шағым жасамаған. Қайрат Қайроллаұлы, осыны түсіндіріп беріңізші. Бұл мәселені бірден шешу қажет еді. Сіз әкім лауазымында 2,5 жыл жұмыс істеп жатсыз. Сізді не үшін тағайындадық? Құмар Ақсақалов жер мемлекетке тиесілі екендігін, ол тұрғындарға пайда келуі қажеттігін тілге тиек етті. Өзің ғана ойлайтын басшыларға қатысты қатаң шаралар қабылданады. Келешекте пайдаланылмайтын алқаптарға салынатын салық 20 есеге артпақ. Сондай-ақ, өлкедегі әрбір танаптың жай-күйін бақылауға мүмкіндік беретін инновациялық жоба іске қосылмақ. Сегодня, значит, эти нерадивые сельхозтоваропроизводители обставляются множеством юристов. Бүгінде жауапсыз агроқұрылым басшылары бір емес, бірнеше заңгерді қатарға тартып, өздерін халықтан қорғауда. Заңгерлерді емес, агрономдар мен инженерлерді жұмысқа тарту керек. Механизаторларды қабылдап, оларға жағдай жасау қажет. Жиын барысында облыс әкімі аудандағы ауылдарды сумен қамтамасыз ету мәселесіне де тоқталды. Қазір кейбір елді мекен тұрғындары ауыл шаруашылық тауар өндірушілері жәрдемдескеннің өзінде үйлеріне тіршілік көзін кіргізу үшін 150 мың теңгеге дейін төлеу қажет екен. Облыс әкімі бұл сома ауылдағы ағайын үшін тым қымбат деді. 21 век заслужили уже давно, чтобы вода была в доме. Это же от вас зависит. Я давал поручение, пересмотрите проекты. Не пойдет так, слушай, 150 тысяч. Огромная сумма для человека, живущего в селе. Кем кетік тұстар анық айтылды, өткен күн қортындыланды, енді алдағы жоспарды баян етейік. Солтүстік Қазақстан облысының 2021 жылғы бюджеті 330 миллиард теңгені құрайды. Болашақта бұл сома әжеп тәуір өспек. Оның себебін өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов бұлай деп түсіндірді. Жуырда тағы да шешім қабылданды. Қасым Жомарт Кемелевич Тоқаевтың тапсырмасымен облысымыздың тағы да алдағы 5 жылдық даму бағдарламасы бекітілді. 5 жылда едәуір қаражат бөлінетін болады біздің облысымызға. Осы
330 миллиард тенге, тағы да қосымша, ең кемінде 80, немесе 100 миллиард тенге тағы да бөлінеді биылғы жылдың өзіне. Қыруар қаржы негізгі салаларға бағытталмақ, ауылдарға көп көңіл бөлінбек. Атап айтсақ, тұғырлы тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында жолдарды қалыпқа келтіру, су тарту, әлеуметтік маңызы бар нысандар салу, жөндеу жұмыстары, одан әрі қарқын алмақ. Жиын соңында Құмар ақсақалов жерлестерімізді жұмыла жұмыс істеуге шақырдым. Және әр солтүстік қазақстандық мемлекет қолдауын сезінуі қажеттігін баса айтты. Байбулат Бектемірұлы, Абай Әлжанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Биыл өңірде 4 миллион гектардан астам алқапқа дән сіңірледі. Оның 3 миллионға жуығына дәнді дақылдар, қалғанына майлы өнімдермен жем азық егіледі. Облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Ерболат Бекшенов өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында көктемгі егіс жұмыстарына дайындық барысын баяндады. Биыл тұқым қорын жаңарту мақсатында қосымша элиталық 20 мың тонна тұқым жеткізілмек. Ауыл шаруашылық машина техника паркі біраз жаңартылған. Өткен жылдың өзінде өңір агроқұрылымдары жалпы сомасы 50 миллиард 900 миллион теңгенің техникасын сатып алған. Барлығы 2085 бірлік. Биылда тағы 2000 астам техника сатып алынбақ. Осы жолы алқаптарға себілетін минералды тыңайтқыш көлемін 160 мың тоннаға дейін жеткізу көзделіп отыр. Ерболат Бекшенов ауыл шаруашылығы саласында қолға алынған жобалар жайлыда тоқталып өтті. Айтуынша, үстіміздегі жылы екі бірдей ірі құс фабрикасы салынбақ. Сондай-ақ алға қойылған тағы бір қатар маңызды межелер бар. 633 мың тонн сүт өндіру жоспарланғанда өсім 6%. Етті мал шаруашылығын дамыту үшін 13 мың орынға екі ірі бордақылау алаңын ұйымдастыру бойынша жұмыс басталды. Энергетика және ауыл шаруашылығы министрліктері көктемгі дала жұмыстарын жүргізуге арналған дизельді отынды жеткізу кестесін бекітті. Биыл ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне 380 мың тонна дизель отыны жеңілдікпен беріледі. Павлодар мен Шымкент мұнай өңдеу зауыттарынан жеткізілетін 1 тонна өнімнің құны 174 мың, ал атыраулық түрінің бағасы 1 тонна үшін 172 мың теңгені құрамақ. Бұл жанармай құю станцияларындағы бағадан 13-14% төмен. Яғни дизельді отын аграрийлерге 21-22 теңгеге арзанға түспек. Облыста жанармай құны қымбаттады. АИ-92 маркалы бензиннің бағасы шамамен 5 теңгеге көтерілді. Мұндай өзгеріске не түрткі болды? Бензиннің қымбаттауы жолаушы мен жүк тасымалдары қызметінің құнына әсер ете ме? Бердімұрат Баймұқан білуге тырысты. Мен енді 92 заводқа кетем ғой. Енді күнделік жұмысқа келу керек машинмен. 2-3 күнде 30 литрді құям. Өйткені жүруім де көп менің. Қалта қағады әрине, конечно. Сами производим, потом сами покупаем. Жанармай өз елімізде өндірілсе де бағасы арзандар емес. Күнде 20 литр солярка құямын. Дизельді отынның құны 1 теңгеге көтерілсе де, ол мен үшін қымбат. Қазіргі күні АИ-92 бензинінің 1 литрінің орташа бағасы 160 теңгені құрайды. Яғни 5 теңгеге қымбаттады. Ал АИ-95 жанармайының құны 4 теңгеге көтерілді. Мұны мамандар жанармай тасымалдау құнының қымбаттығымен байланыстырып отыр. Сондай-ақ өндіруші зауыттарда бағаны жоғарылатқан көрінеді. Жанармай бағасының қымбаттауы жолаушы мен жүк тасымалына әсер етпейді. Яғни такси секілді қызметтердің құны қымбаттамайды. Қазіргі күні облысымызда АИ-92 бензинінің 5000 тоннадан астам қоры бар. Дизельді отында осынша көлемде. Облысымызда көбінесе отандық өнім ғана пайдаланылады. Жанармай бізге Павлодар мен Атырау қалаларынан жеткізіледі. Ал жанармай бағасы алдағы уақытта арзандай ма, әлде тағы көтеріле ме? Бұл сұрақтың жауабын дөп басып айту қиын дейді мамандар. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казачеев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Өңірде тұрғын үй қорының ауқымы өткен жылмен салыстырғанда 102 мың шаршы метрге ұлғайған. Бейінді департамент берген ақпарға сәйкес, бүгінде бұл көрсеткіш 12 миллион 244 мың шаршы метрді құрап отыр. Оның 45%-ға жуығы қалалық, ал қалғаны ауылдық тұрғын үй қоры болып саналады.
Өңірдің бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы шықты. Бұл жолғы өзгерістер білім беру саласына қатысты. Балабақшалардың толық құрамда жұмыс істеуіне рұқсат етілді. Енді кезекші топтар ғана емес, балабақшаға балалардың барлығы келе алады. Тек ата-аналарға ішке кірулеріне тыйым салынған. Оқушы саны 300-ден аспайтын мектептерде оқудың дәстүрлі қалпына қайта оралады. Егер бала саны 300-ден көп болса, сабақ беру барысы аралас форматта жүргізіледі. Білім беру нысандарында әлі де ауқымды шара өткізуге болмайды. Бейінді департамент басшысының міндетін атқарушы Татьяна Горлованың айтуынша, өңірде карантинге қойылған мектептер бар. У нас все-таки 5 школ находятся на карантине. Санитарлық талаптардың қатаң сақталуына қарамастан, өңір бойынша 5 мектеп әлі де карантинде. Төртеуі Қызылжар ауданының, біреуі Ғабит Мүсірепов ауданының білім ошағы. Жалпы 1-ші қыркүйектен бастап коронавирус 633 оқушының бойынан табылды. Соңғы күндері шәкірттер арасында COVID-19-ға шалдығу жағдайлары тіркелген жоқ. Дегенмен білім беру ошақтарында маска тағып, әлеуметтік қашықтықты сақтап жүру керек. Ұлттық бірыңғай тестілеуде тағы да өзгеріс, биылдан бастап сынақ компьютер арқылы тапсырылады. Оқушылардың тестілеуден бір емес екі рет өтуге мүмкіндіктері бар. Тиісінше грант алуға үмітті түлек қорытындысы ретінде көңілден шығатын нәтижесін ұсына алады. Ұлттық бірыңғай тестілеуге тағы қандай өзгерістер енді? Бұл жөнінде ұлттық тестілеу орталығының директоры Дидар Смағұлов Петропавлдық оқушылармен кездесуінде түсіндіріп берді. Биыл өңірде 3400 оқушы мектеп тәмәмдемақ. Олардың басым бөлігі ұлттық бұрынғай тестілеу тапсыруға ниет танытып отыр. Өтініш білдіргендердің арасында Алдияр Ирсайын да бар. Қаладағы мектептердің бірінде 11-ші сыныпта оқитыны жас, болашақта дәрігер болуды армандайды. Сол үшін сынаққа жақсылап дайындалып жатыр екен. Жатпай тұрмай үш негізгі пәнге қоса химия мен биологияны оқып жүрген көрінеді. Бүгін Алдияр сыныптастарымен бірге республикалық қазбілім орталығының жергілікті филиалына келді. Мұнда жастар ОБТ-ға енгізілген жаңашылдықтармен танысуда. Биылдан бастап ОБТ-ны жаңа форматта тапсырамыз. Ешқандай тест қағаздары болмайды деп естідік. Бұрындары түлектер тест жауаптарын қағазға түсірген кезде біршама уақыт жоғалтатын, әрі белгілі бір қиындықтар туындайтын. Қағазды компьютер алмастырмақ. Бұл қуантарлық жағдай. Бұл қабылданған алғашқы жаңашылдық. Келесі өзгерісті баян етейік. Биылдан бастап түлектер тестілеуді 3 ай ішінде тапсыра алады. Естеріңізде болса, бұрын емтихан 10 күнге ғана созылатын. Әр үстіміздегі жылдан бастап сынақ тапсыруға сыныппен емес түлектің өзі жалғыз кіруіне де болады. Және жастар тестілеуді өзі тіркелген учаскеден бөлек еліміздегі кез келген қосында тапсыра алады. 10-ші сәуірден бастап 30-ші маусымға дейін грантқа түсу үшін ұлттық бірыңғай тестілеу балаларда екі мүмкіндік болады. Сол екі мүмкіндіктің біреуін олар грант конкурсына пайдаланады. Жалпы шектік бал 50, бірақ түлек ұлттық жоғары оқу орынға түсем десе 65 бал. Және педагогика саласындағы шектік бал 75-ке өсті. Жалпы 140 балдан. Ұлттық бірыңғай тестілеу электрондық форматқа көшірілгендіктен қорытынды жауап бірден экранда көрсетілмек. Яғни ұл-қыздар мен ата-аналарға бұрынғыдай тест нәтижесін бірнеше сағаттап күтудің қажеттілігі туындамайды. Күмәнді сұрақтар пайда болса, бірден апелляцияға өтініш беруге де мүмкіндік бар. Бұрын мұндай процесс тек келесі күндері жүргізілетін. Сынақ тапсыру уақыты сол қалпы, яғни 4 сағат көлемінде қалып отыр. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Молдова елінен солтүстік Қазақстандық батырдың денесі табылды. Ұлы Отан соғысының ардагері Иван Чередник 1941 жылы 35 жасында Жамбыл ауданынан әскерге аттанған. Молдовадағы Войнеску деп аталатын елді мекен маңында август жасағы іздеу жұмыстарын жүргізіп 7 солдаттың денесін табады. Арасында 1909 жылы туылған Иман Романович Чередник те бар. Соғыс ардагерінің үлкен немересі Владимир Чередниктің айтуынша атасының аты жөні бірге көмілген медаль арқылы анықталған. Жауынгердің үш баладан тараған ұрпақтары аталарының денесін өңірге әкеліп жерлеу үшін тиісті құжаттарды рәсімдеп жатырмыз дейді. Нашли его поисковики. 8-ші наурыздың алдында бізге Молдова елінен мамандар хабарласып, атамыздың сүйегі табылғаны жайлы айтты. Ол кісі соғыста көптеген ерлік көрсетіпті. Соңғысы 44-ші жылы 27-ші тамыз күні болған. Атамыз пулеметші болған. 4 күн бойы Какачен селосының маңында фашистерге оқты қарша боратып, қарсыластың 15 солдатын өлтірген. Кейін өзі де сол жерде қаза тапқан. Сол үшін Отан соғысы орденімен марапатталыпты.
Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекері мал шашпақ. Хакім Абай қашық болуға шақырған бұл бес нәрсе Сәбит Мұқанов атындағы Қазақсазды драма театрында сахналанған спектакльде көрініс тапты. Кеше өнер ұжымы толық адам деген атаумен қойылым қойды. Мұнда қазір қоғамда кездесетін құбылыстар бейнеленді. Бір жарым сағаттық сахналық туындыны әріптесім Алтынай Қазиқан да тамашалап қайтты. Қойылым бастала сала көрермендердің назары бірден актерлердің ерекше образдарына түскені сөзсіз. Өйткені барлығы әртүрлі, бір-біріне мүлде мұқсамайды. Осыған қарап алғашында спектакль комедия жанрында өтет деген ой болды. Алайда оқиға желісі дамый келе қойылымның мүлдем күлетін тақырыпта еместігін түсіндік. Яғни мұнда қазіргі қоғамдағы өзекті мәселелер анық көрсетілді. Хакім Абай қашық болуға шақырған бес нәрсенің бүгінде өкінішке қарай көп адамдардың бойында кезе жататындығы бейнеленді. Жалпы Абай атамызды сол заманда толғандырған мәселелердің бүгінде өзекті екендігі айтылды дейді театр актері Асылхан Разиев. Ол қойылымда басты рөлдердің бірі, яғни толық адамның бейнесін сомдады. Жалпы көп театрларда Абайдың прототипін алып атады, Абайдың өзін ойнап жаңағы. Біздікінде ол Абайдың өзі айтып кеткен сол қоғам туралған айтамыз. Мен бұл спектакль басталмай тұрып Абайды жаңағы тану жолында, Абайды зерттеу жолында жұмыстарымды ертерек бастаған болатын, сондықтан былайша айтқанда Абайды түсінуге, Абайды зерттеуге мен дайын болдым ары қарай. Қойылымдағы тағы бір ерекше кейіпкер ол көзге көрінбейтін адам. Қара шаңырақтың актрисасы Гүлдана Асқарова қоғамдағы ашы шындықты халыққа жеткізетін жанды сомдайды. Бірақ оны ешкім көзге ілмейді, жан айқайын естімейді. Нәзік жандының айтуынша шындықты айтып шырылдайтын адамдар қазір сирек, бірақ бар. Спектакльға бір айдай көлемінде дайындалдық. Өте жақсы спектакль. 100 жылдан аса айтып кеткен Абайдың сөздері әлім күшейін актуалды екенін, мысалы, біздің заманға керек екендігін бұл спектакль айтады. Бұл өте ерекше образ. Маған өзіме ұнайды. Мұндай образды бірінші рет сомдап тұрып негізі. Бұрын героинияларды да ойнап көрдік, комедияда да ойнадық. Спектакль жүріп жатса, мен спектакльді сырттай бақылауыма да мүмкіншілік бар да маған бұл образда. Еңбек қылып мал табудың да жөнін солар біледі. Салтанатты әсерді солар да. Толық адам спектаклінде қара шаңырақтың барлық актерлері өнер көрсетті. Олар қойылым арқылы тұрғындарға басты идеяны жеткізе білді. Бұған жиналған қауымның алған әсерлері дәлел. Сөз түсініп, мақал-мәтел Абай атамыздың керемет қара сөздерінің мағынасын түсінетін қазақ азаматтарына бүгін көп ой толғау ұстады. Мен бір көріністерінде көзімнен жас шығып кетті. Бүгінгі спектакль маған қатты ұнады. Бір жылға жуық уақыт бойы театрға көптен бері келмегеніміз өте қатты сезілді. Театрда қатты сағындым. Спектакль Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орайластырылған. Негізі көрермен назарына былтыр ұсынылуы керек еді. Алайда карантинге байланысты кеше өлдетіп қойылып отыр. Әр көрермен өзіне керегін алады. Абайдың өзінің сөзі бар ғой. Өз сөзін да айттым, керегін ал, керегіме сөзімде қалады деген сияқты. Бүгінгі таңда да мына қойылым соны айтып тұр. Керегін ал, ойлан, керегіме сөзімде қалады. Мүмкін тағы бір уақыт өткеннен кейін қарарсың, керегін аларсың деген сияқты. Бұл өзінің ұзақ ғұмырлығын жоғалтпайтын дүние ғой деп ойлаймын. Толық адам спектаклінің қоюшы режиссері театрдың бұрынғы көркемдік жетекшісі Фархат Молдағали. Қазіргі таңда ол Алматы қаласындағы жастар театрында қызмет етуде. Жергілікті өнер ұжымы бұл премьераны ұсыну үшін біраз уақыт тер төкті. Дайындық жұмыстарының басы қасында Фархат Молдағалидің өзі жүрді. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Петр
Петропавлдағы әскери институттың курсанты Мадияр Жумағолов жекпе-жектен өткен ел чемпионатында бірінші орынды жеңіп алды. 300-ге жуық спортшы бақсынаған сайы Сақпанның 27-сі мен Наурыздың 3 аралығында Алматыда ұйымдастырылған болатын. Облыс намысын 5 солтүстік қазақстандық қорғады, оның 3-шеуі үздік нәтиже көрсетті. Толығырақ әріптесім Маржан Қасымбек тарқатсын. Сабақтан кейін курсанттардың басым бөлігі осы залға жиналады екен. Олардың бірі еркін күреспен, екіншісі жекпе-жекпен айналысады. Жігіттер жаттығуды бастамас бұрын ең алдымен белсене қимылдап денелерін қыздырып алады. Хорошо. Спортшы жігіттер жарыстарға да жиі қатысып, жүлделі орындарды еленіп жүр. Соңғы Сақпанның 27-сі мен Наурыздың 3 аралығында Талдықорған қаласында ұйымдастырылған. Онда 4-ші курс курсанты Мадияр Жумағұлов жекпе-жектен өткен ел чемпионатында бағын сынапты. 60 келі салмақ дәрежесінде 4-1 кездесу өткізген. Қарсыластарының екеуін техникалық нокаут арқылы уақытынан бұрын жеңсе, қалған екеуін ұпай сандары бойынша ұтыпты. Осылайша 21 жастағы жігіт қанжығасын бірінші орынмен майлап, өңір намысын абыроймен қорғап қайтқан. Қазақстан чемпионатына 3-4 ай көлемінде дайындалдық. Көптеген жаттығулар, көптеген спаррингтер өткіздік. Жарысқа толықтай дайын болып бардық. Сол себепті осындай жақсы нәтиже көрсеттік деп ойлаймын. Үшеуі басқа облыс спортшыларынан болды. Төртіншісі жаңағы өзімнің бір институтта оқитын жолдасым. Жолдасыммен ақтық мәреде кездестік. Мадиярдың соңғы қарсыласы Бақтияр Мұратбек болыпты. Ол әскери институттың 3-ші курсында білім алады. Бұл спортшы да 3 кездесуін сәтті аяқтаған. Алайда соңғысында Мадиярға есе жіберген. Жолдасыма жеңілгеніме еш өкінбеймін, дейді курсант. Осы институтқа түсер алдында Қазақстан чемпионатында 3-ші орын алған едім. Содан кейін өз-өзіме бір цель қойып, мақсат қойып, әскери институтқа түсіп, осында жалғастырып, үлкен-үлкен белестерге жетуге мақсатым болды. Қазақстан чемпионаты болғасын, бүкіл спортшылар өте жақсы дайындалды. Бәрінің дайындығы өте жоғарғы дәрежеде болды. Жалпы 18 бен 21 жас аралығындағы спортшылар арасында ұйымдастырылған сайысқа елдің түкпір-түкпірінен жиналған 300-ге жуық адам қатысқан. Оның 5-і Петропавлдағы әскери институттың курсанттары. Мадияр мен Бақтиярдан бөлек Ерден Нұрланұлы да жүлдегерлер қатарынан көрінді. Ол 80 келі салмақ дәрежесінде 2-ші орын иеленді. Темірдей тәртіпке үйренген жігіттер жекпе-жек, еркін күрестен бөлек спорттың басқа да түрлерімен белсенді айналысады екен. 19-ші спартакиада жоспарына сәйкес бізде қысқы президенттік көп сайыс, гір көтеру, жекпе-жек, әскери қолданбалы ойындарының жарыстары, регби 7 жарысы кіреді спартакиадаға, және де штаттық қарудан ату. Осы спорт түрлерімен айналысады. Бұл енді әртүрлі ол қолданбалы әскери спорттың бір түрі, ол ертеңгі өздерінің қызметте борышын орындайтын қызметінде қажет. Айта кеткен жөн, ел чемпион атанған Мадияр Жумағұлов енді Өзбекстанның Ташкент қаласында ұйымдастырылатын әлем чемпионатына қатысады. Байрақты дода мамырда өткізілмек. Маржан Қасымбек, Қазбек Ырықбаев, муниципалдық телеарна. Құлагер хоккей клубы өз айдында Горняк құрамасын қабылдады. Қос кездесуде де жерлестеріміз жеңіске жетті. Алғашқы кездесудің бірінші минуттарынан ақ теріскейліктер қарсыластарын қыспаққа алды. Бірінші периодта қос құрама 1-1 есебімен тарқасты. Екінші 20 минуттықта таблодағы есеп өзгермеді, ал соңғы кезеңде солтүстік қазақстандықтар 2 ұпай айырмасымен алға шықты. Осылайша матч 3-1 есебімен аяқталды. Бұл кездесуде Дмитрий Исмагилов пен Кирилл Власов дубль авторы атанып көзге түсті. Ал қарымта ойынның негізгі уақытында құрамалар 1-1 есебімен тарқасты, жеңімпаз буллиттер сериясында ғана анықталды. Бұнда Максим Первухиннің салған шайбасы құлагерліктерге жеңіс сыйлады. Есеп 2-1. Естеріңізге сала кетсек, пандемияға байланысты араға 1 жыл салып, матч осы жолы барлық санитарлық талаптарды сақтай отыра көрермендердің қатысуымен өтті. Құлагерді
келесі қарсыласы қарағандылық Сарыарқа. Кездесу наурыздың 13 мен 14 күндері Петропавлда өтеді. Бүгінгі айтарымыз осы. Құрметті көрермен, үйден шыққанда маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар. Сіз бөтелкеленген су сатып аласыз ба? Бірақ сіз нақты не үшін төлейсіз? Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және ерген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің үйіңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде кері осматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен екі есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі.